Түркістан облысы тағы да бір кәсіпорынмен тоқты. Яғни нарықта бәсекелесі бола алатын жаңа мекеме жұмысын бастап отыр. Құрылыс материалдарын дайындайтын зауыт темір бетон өнімдерін шығарумен айналысады. Зауыттың жобалық қуаты қандай және оған қанша жұмысшы тартылатын болады? Бұл туралы әріптесім Жомарт Бегімбет тарқатады. Бұл мекеме осыдан 2 жыл бұрын ашылуы тиіс болған. Әлемдегі жайылған індет пен шекаралардың жабылуы қажетті техникаларды жеткізуге қиындық келтіріпті. Алайда қазір жағдай реттеліп, кәсіпорын жұмысын бастап отыр. Мұнда ең бастысы құрылысқа қажетті бетон өндіріледі. Мекеме басшысы қазір бұл өнімге сұраныс өте жоғары екенін айтады. Облысымыздың орталығы болғаннан кейін біз де бір үлесімізді қосайық деп енді салынып отқан үлкен-үлкен құрылыстар бар. Соған мынау бетон шығаратын завод саламды бел шешіп бастағаныма бір мың екінші жыл болды. Бұл өзі негізі бір 3-4 айдың ішінде біткен завод. Бірақ содан кейін ол пандемия болды, техникамыз кешігіп кетіп 5-6 ай соны күтіп қалдық. Содан кейін өткенде мына жаңа жылда январь айында болған оқиғаға байланысты тағы да көптеген бір мәселелер бойынша утилизбор деген ол созылып кетті. 3 айдай мәселелерімізді ғайыға учетке қоймадық. Сонымен әйтеуір айланып келіп, мына биыл осында құрбан айттың уақытысында бұйырған екен, мына заводты бітіріп, бүгін Құда қаласа иншалла деп іске қосып отырмыз. Ауқымы сағатына 90 куб бетон береді. Техникамыздың бәрі жаңа. Заводымыз жаңа, бүгін бірінші күн бастайық деп отырмыз. Бетоннан жасалатын дүниелер, құрылыс заттары шығады. Содан кейін тағы да мына жерден мынау екінші жерді соған дайындап отырмыз. Немістің Рейкерс деген компаниясының өте жоғары качествода шығатын кірпіш, содан кейін мынау жерге төселетін брусчатка дейміз, сосын бордюр, мына үйдің сыртын қаптайтын керемет дүниелер, качествосы өте жоғары, 50 жылдық не сапасымен, гарантиясымен. Соны биыл енді күзде, қазір мынаны енді қосқаннан кейін соған кірсем, сол биыл күзге, сол октябрьдің аяғында ол екінші заводты да қосамыз ба деген ниетіміз бар. Қазіргі кезде мынау сапа деген бір ұғым көптен бері ауыл алыстап кеткен дүние еді. Елдің де қазір көзі ашылып, мысалы үшін енді көптеген заттарды ана кондициясына жеткізбей, технологиясына мойын бұрмай, әйтеуір қалай болсылай сыртқы дүрін әдемілейді әкеп береді. Оның бәрі мысалға мемлекеттік жаңағы сатып алулармен алынып, тендерлер арқылы жасалынады да, 6 айдан кейін, 1-2 жаңбырдан кейін бәрі үгіліп атады, сынып атады. Сондықтан да мына сапа керек. Бір салған дүние ол жоқ дегенде 30-40 жыл жату керек, ол тастан жасалатын дүние. Сондықтан да сол сапалы заттарды шығару мақсатында құрылып жатқан осы завод. Түркістанда Құда қаласа бір жақсы сапалы бетон шығаратын завод іске қосылды деуге болады. Осы жердегі мына қарауылдан бастап операторларымыз бар, жүргізушілеріміз бар, оның ішінде де электриктер дейді, сосын слесарьлер болады, сосын тағы да лаборатория болады. Соның бәрін алғанда 25 адамдай жұмыспен қамтылады. Мемлекет тарапынан мына бұрынғы БРК лизинг дейді, қазір ФРП, фонд развития промышленности деген, сол кісілердің көмегімен осы техникаларды алдым. Мына заводты мен енді өзімнің қаржыммен салдым. Ал жаңа мына техниканы сол жағы ФРП-дан лизинг алдым. Индустриальный зона дейді. Бұл енді мынау осы Түркістан облысының СПК-сына қарайды. Бұл кісілерді енді мына өздерінің заңдылықтары бар, 3 жыл, 5 жыл деп содан ары қарай созып беріп отырады. Жалпы ол кісілердің де көмектері өте жақсы, барлық жағдай жасап, светіміз бар, газ тартылған, су тартылған, барлық мүмкіншіліктер бар. Зауыттың жобалық құны 1 миллиард теңгеден асады. Оның 50% инвестордың өз қаражаты болса, қалғаны жеңілдетілген несие есебінен. Бұл жоба бірнеше кезеңнен тұрады. Қазір 16 азаматқа тұрақты жұмыс ашылыпты. Екінші кезеңде мамандар саны 25-ке дейін артпақ. Ол кезде шығарылатын өнім түрлері 10-ға дейін көбейеді. Жалпы облысымызда 9 индустриалды аймақ бар. Осы Түркістан ең ірі индустриалды аймақ болып табылады. Бұл жақта 25 жоба орналасқан және 10-18-і жүзеге асырылған.
Облысымызда 58 жоба бар. Оның 42-сі жүзеге асырылған жоба болып табылады. ЕКП групп санақ бойынша 40-шы жоба. Бас жалпы осы сынақтар болып отыр қазіргі таңда индустриалды аймаққа. Ол инфрақұрылым бойынша кейбір кемшіліктер бар. Бірақ ол бойынша жұмыс жасалынып, қазіргі таңда осы басқа өңірлердегі салыстырмалы түрде жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Біріншіден осы жер алу үшін және инфраиндустриалды аймақтан жер бөліну үшін біз алдын ала анализ жасаймыз. Анализ жасалғанда сол кезде қаралады, қайда өткізіледі, маркет жағы қай жақ, соған байланысты біз жүзеге асыру осы Түркістанның ыңғайлы ма немесе басқа өңірдің ыңғайлы ма, соған байланысты біз жүзеге асыруға рұқсат беріледі. Жалпы Түркістан облысында 9 индустриалды аймақ бар. Жалпы құны 41 миллиард теңге болатын кәсіпорындарда 2911 жұмыс орны ашу көзделген. Дәл қазір бұл аймақтарда 2340 нақты жұмысшы еңбек етуде. Жомарт Бегімбет, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.